Қарапайым ғана ет пен картошкадан жасалынатын өте дәмді ерекше кешкі асты менімен бірге жасап көріңіздер. Керемет дәмді болып шығады. Алдымен пиязды ұсақтап турап, тартылған етке саламыз. Одан кейін сарымсақ, тұз, кез келген өзіңізге ұнайтын дәмдеуіштерді салып, жақсылап араластырып қоямыз. Кейін картопты жіңішкелеп томалақтап турап аламыз. Ұқыпты жиналып тұратын универсалды, яғни газға да духовкада қолдана беретін Тефаль компаниясының табасын алып, ішіне май жағып, жаңағы картопты екі қатарға тізіп шығамын. Оның үстіне жаңағы дайындаған фаршты саламын, тағы да екі қатар картопты қойып шығамыз. Үстіне сливкиді құйып, алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 45 минутқа қоямыз. Одан кейін үстінен ірімшікті сеуіп, пешке 10-15 минутқа қоямыз. Байқасаңыз, табалардың ручкасы осындай алынып салынатын өте ыңғайлы. Тамағымыз өте керемет дәмді болып шығады. Рецепт ұнаса комментарийға керемет деп жаза кетіңіз және достарыңызбен бөлісіп қойыңыз.